Сәлем. Hello. Ал енді үй жануарлары туралы сөйлесудің уақыты келген сияқты. Жалпы жануарлар туралы. Жеті қазына ұғымы қазақ халқының дүние танымында ерекше орын алады. Халық қазына байланысты нағыз адам өмірінің жеті құрамдас бөліктерін білдіреді. Ер жігіт, сұлу ақыл әйел, жүйрік ат, қыран бүркіт, жүйрік тазы, берен мылтық, білім. Бұл жеті қазына бар жерде өмір толық және бақытты болады. Сонымен жігіттің үш қазынасы олар: жүйрік ат, a horse, тазы, a dog. Қазақтар тазы күшігі пайда болуымен үйге молшылық, байлық пен бақыт келеді деп сенген. Бүркіт, a golden eagle, қоянды, a rabbit, түлкіні, a fox, тіпті қасқырды да, a wolf, ұстай алады. Жанго, сен қасқырды ойнағаның есіңде ме? Я! At last the geese are home alone. It's time to have a snack. So here's my chance to eat them before their mom comes back. Маған жануарлар ұнайды деп қалай айтасыңдар? Ол үшін сендерге лайк етістігі қажет болады. I like animals. Animals жануарлар, яғни сендер барлық жануарларды жақсы көресіңдер. Егер үй жануарлары туралы айтатын болсаңдар, онда былай айтыңдар: I like pets. Қазір қандай үй жануарлары танымал болады? Мысық, a cat, біреулер балық ұстайды, a fish, және попугай, a parrot, ал бізде ұлу бар, a snail. Бізге үй шаруашылығында да көмектесетін жануарлар бар. Оларды domestic animals деп атайды. Domestic – үйдің. Қой, a sheep, сиыр, a cow, түйе, a camel, ешкі, a goat, түрлі құстар, birds, қораз, a cock, тауық, a chicken. Естеріңде ме, ұшақта барлық стюардессалар тамақ беру алдында қандай сұрақ қояды? Chicken or beef? Кейде зиянкестер пайда болады. Pests, тышқан, a mouse, егеу құйрықтар, a rat. Ал менің қасқырларым естеріңде қалды ма? Онда комментарийге жазыңдар, сендер нені жақсы көресіңдер? Chicken or beef? Өздеріңді сақтаңдар. Take care. Bye bye. See you.